14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санда көретіндеріңіз. Раушан гүлдерін баптаудың жолдары. Электрониканың ересектермен қатар балалар өміріне еніп кетуінің зардаптары қандай? Англия, Иран және Ақш елдерінде раушан ұлттық гүл саналады. Бүгінде раушан гүлінің қара мен көк түсінен басқа барлық түрі бар. Генді инженерия саласы енді көкшіл раушан гүлін өсіруді қолға алған. Қазіргі таңда раушанның 300-дей түрі 30 мыңдай сорты анықталған. Раушан гүлдерін неліктен қырқып тұрған жөн және қырқудың жолдары қандай? Қырққан кезде екі түрлі әдіспен қырқуға болады. Ол біріншісі, мысалы, егер де сіз мінекей раушан гүлі егілген аулаңызда, мысалы, жаздың ортасынан сонау алмасы толығымен әр уақыт гүлдеп тұрғанын қаласаңыз, тек қана осындай солайын деп тұрған гүлдерді ғана уақытымен қырқып, бір-бірін алмастырып, бұл аула сөйтіп гүлдеп тұрады. Немесе екінші жолы ол сіздер мысалы толыққанды мысалы молынан бір гүлдеп, келесі жолы бір қайтадан молынан бір гүлдегенін қаласаңыз, ондай болса, мына гүлдеп тұрған барлық гүлдерді бір уақытта қырқып тастасаңыз, бір 20-21 күннен кейін бұның барлығы қайтадан бір рет молынан гүлдейді. Сонда сіздің аулаңыз екі уақытта молынан гүлмен енді қуанышқа бөлейді сіздерді. Енді мынау екінші жолын көбінесе мектепте қолданған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені мысалы жаз уақытында өзінің әсемдігін мысалы көрсеткен раушан гүлін енді бірінші қыркүйекте оқушыларға да көрсету үшін бір шілденің аяғында немесе тамыздың басында барлығын бір қырқып тастайтын болса раушан гүлінің, ол қыркүйектің бірінде балалар мектепке келгенде қайтадан гүлде балаларды, мұғалімдерді қуанышқа ораушеді. Француздар раушанды өсірудің үздігі саналса, голландықтар раушан гүлін әлем бойынша ең көп сататын мемлекет. Ал көне Алтай қорғанында біздің заманымызға дейінгі 5-6 ғасырларда раушан бейнеленген күміс тиындар табылған. Жапондықтар раушан гүлінің хамелеон деп аталатын сортын ойлап тапты. Олар күндіз ашық қызыл түсті болса, кешке қарай ақ түске енеді екен. Ал Германияның Хильдесхайм соборында өсіп тұрған раушанның жасы 1000 жылға жетті деген болжам бар. Раушан гүлдерінің түрлері қандай? Менің алдымда тұрған өсімдік бұл раушан гүлі қазақша. Орысша барлығымызға танымал роза, латынша роса деп айтып жатады. Енді раушан гүлі бұл гүлдердің патшасы. Барлығымыз білеміз, барлығымыз жақсы көреміз. Бұның түрлері өте көп. Селекциямен алынып жатқан түрлері мыңдаған, миллиондаған түстерінің өзі де көп алуан түрлі. Енді жалпы формасына байланысты раушан гүлі ол шырмалы өсетін болады. Бұталы, мұны менің алдымда тұрған секілді. Одан басқа миниатюрный дейді, яғни бой аласа және де осы селекция жолдарымен енді флористика мақсатында қолдану үшін ба, қазір мысалы 2 сантиметрлік түрлері де бар. Одан басқа раушанның штамбы деген формасы бар, штамбовы деп. Яғни тік өсетінге жайыла өсетін раушан гүлін бір-біріне қосу арқылы алған түрі. Ал енді жалпы раушан гүлі мақсаты, яғни оның қолданылуы, әрине бұл да кең өріс алып жатыр. Өйткені бұл тек қана бақшада мысалы осылай әдемілік қана бізге сыйламай, сонымен қатар оны мысалы медицина мақсатында өсіреді. Жаңағыда флористика мақсатында я өзіміз той әсемдесек те көп қолданып жатамыз. Одан басқа мысалы парфюмерия, яғни неше түрлі косметика қолдану сол мақсатта да көп қолданып жатады. Раушан гүлінің емдік қасиеттері де баршылық. Жүйкенің әсіреуінен болған асқазан ауруына, асқазанның қабынуына 6 грамм роза гүлі мен 9 грамм тырна гүлін суға қайнатып ішеді. Етек кірдің қалыпты келмеуіне роза гүлі мен айгүлден 9 граммнан әсем салуиядан 15 грамм суға қайнатып ішеді. Іш қатқанда 60 грамм жас роза гүлін қайнатып ішсе, ішті босатады, дәретті айдайды.
Ауыз қуысы ауруларына кептірілген роза гүлін талқандап сепсе, жараны қатырады, өтті жетілдіреді. Раушан гүлдерінің ерекшелігі қандай? Және оның күтімі қандай болу керек? Бір жылдық өсімдік емес, бұл бір жылдық өсімдіктер ол жаңа жыл сайын көбейтіп отыру керек, тұқымын егіп, көбейтіп алып деген секілді. А раушан гүлі бұл көп жылдық өсімдік. Оны бір рет егет және де ары қарай орын ауыстырмайды оны. Оны тек қана мысалы күз салқындары күз басталып, енді сосын қысқы салқындар басталар кезде бұны түбінен барлығын қырқып тастап, тек қана опилка дейді, яғни қалдықтармен жауып жылы ғып қояды, бұл көп жылдық өсімдік, оны шатастырмау керек. Және де раушан гүліне байланысты, тағы да ең басты мәселе білу керек деп ойлаймын, ол раушан гүлі күн жақсы көретін гүл. Көбісі айтады, мысал, неге мен раушан гүлім гүлдемейді деп, я? Көбісі, мысал, сол көлеңке жерде егіп қояды. Ол дұрыс емес, өйткені күн болған жерде ғана раушан гүлі жақсы гүлдейді. Енді күтіміне байланысты раушан гүлі ол көп өсімдік секілді, яғни көп суарып жеруге болмайды, немесе топырағын құрғақтап жеруге болмайды. Ыстық күндер молынан суғарып, мысалы жаңбырлы күн азырақ суғарып, өйткені су жетіспеушілік те өсімдікке зиян болса, судың молшылық болғаны ол да зиян, өйткені тамыры оның шіріп кетуі мүмкін. Раушан гүлдерін еккенде тағы да розари деген ұғым бар. Розари деген ол мысалы раушан гүлдерін еккенде басқа өсімдіктермен араластыруға болмайды. Мысалы мен раушан гүлін ектіңіз, жанына қашқар гүлі немесе басқа гүлден араластырмаған жөн. Раушан гүлі ол және де әдемілікті топ-топпен еккен кезде ғана әдемілікті көрсете алады. Раушан гүлі ол сосын тікенекті өсімдік қой. Оны мысалы күтімін көрсеткенде басқа өсімдіктерге мысалы қиындық туғызады. Сондықтан раушан гүлдері ол жалғыз тұрғанда да ондай көрік бермейді де, мысалы топпен берген тұрғанда ол әдемірек, көркемдірек болады. Сон, жалпы раушан гүлін отырғызғанда басқа өсімдіктермен араластырмай отырғызған жөн. Балабақшаға барған баламен балабақша есігін көрмеген баланың айырмашылығы қандай? Балалар мектепке баратын болып жатыр ғой, кішкентай сіңілім балалар. Сон жа күйеу балам айтып жатыр, тәте айтыңызшы, мына балаға қалай көмек берсем болады, балабақшаға бара алмады дейді. Қазір енді осы Алматының жағдайында балабақшаға кезекке тұрса да бара алмайтындай мүмкіндіктер болып тұр. Енді ол қазақтың өскені, демографиясы болғаны дұрыс, бірақ ана балабақшаның балаларға түгел жетпеуі деген кәдімгідей баланың психологиясына да, баланың тәрбиесінде де алшақтық байқатады да. Балабақшаға барған бала мен бармаған бала бірдей болмай қалып тұр. Неге? Мектептің бағдарламасына балабақша даярлап жібереді. Бір-бірімен үздіксіз білім беру жүйесі дейді ғой, бұл балабақшадан басталады. Тіпті отбасынан басталады. Сонда балабақшаның өзінің бағдарламасы бар. Сол бағдарламаны ары қарата дамытуға лайықтап береді. Соны балабақшаға бармаған бала білмей қалады ғой. Балабақшаға баратын балаға ана тілінен бұрын ағылшын тілін үйреткен қалай әсер етеді? Әріпті айтсам, дейді, мына бала білмей қалады. Әріпті айтып тұрсам, шатыстырады дейді. Неге? Ағылшын әріпін бірінші жаттап алған. Ағылшын курсына берген ғой балаларды. Ағылшын курсының барғаннан әріптерді шатастырады. Бұл не? Ана баланың тілі ана тілінде шығу керек, бала ана тіліндегі әріптерді білу керек, содан кейін барып екінші шет тілін білу керек деген мәселе ол рас. Біз ана мектептен, бала жаңағы неден бастап, балабақшадан бастап ағылшын тілін үйрету керек, ағылшын тілін үйрету керек дегенге енді кейбір отбасы балам тіпті дымсыз болып қалмасын деп бала неге береді ғой, ағылшын тілі курстарына береді. Не ағылшын тіліне барған дұрыс, сөйлеген дұрыс, бірақ өзіміздің әрпімізді, өзінің тілін, өзінің сауаттылығын ашпай тұрып басқа тілді үйрету деген баланың кәдімгідей шатыстырады. Ол үлкен адамға ауыр, мысалы маған ауыр, балаға тіпті ауыр болуы мүмкін. Сол бала есте сақтау қабілеті нашар, мына баланың естиім дейді. Шатыстыра береді қайта-қайта, айтып отырғаныңда ұққандай болады, артынан ұмытып қала береді дейді. Бұның бірнеше факторлары бар да. Неге? Қазіргі балалар ақпаратты қабылдауға бейім.
қандай ақпарат болсын, тез қағып алады. Өйткені мен білмейтін көптеген функцияларды 3 жастағы бала телефонды ұстап отырып білуі мүмкін. Қалай ашу керек, қалай жабу керек, қайсын көшіру керек деген бәрін біледі. Бірақ оның барлығы бала жетілді деген сөз емес. Электрониканың ересектермен қатар балалар өміріне де еніп кетуінің зардаптары қандай? Табиғи жолмен дамымай тұрып, электрониканың балалардың өміріне еніп кетуі кәдімгі де көп қиыншылықтар әкеледі. Бұлардың танымына, дүние танымына, есте сақтау қабілетіне көп қиыншылықтар әкеледі. Сондықтан мынау балаға смартфон беріп қою. Біз балалар жыламасын деймізде, қазіргі балалардың өзі 6 айлық балаға телефонды бере қойсаң қоя қояды ғой. Ой, жұбана деген деп телефонды беріп қой, оның денсаулығына да зиян, психикасына да зиян, барлық жағынан зиян. Жалпы бір бала өзінің ақылын тоқтатқанынша бұл нәрсенің аулақ қылу керек. Планшеттер, гаджеттер, смартфондарды беріп қойып, баланы алдансын деп, баланың көзі де құрайды екен, есте сақтау қабілеті де керекті, керексіз көп ақпаратты ала береді ғой. Сосын оны қорыта алмайды ол. Сосын маңызды нәрсені де есте сақтай алмай қалады да. Өзінің шамадан тыс ақпаратты көбірек алғаннан кейін. Сондықтан баланы барынша табиғи дамытуға тырысу керек. Балаға кәдімгі отбасы жағдайында баяғы ата-бабамыз қалай тәрбиеледі, бесік жырын айтып, ұйықтатып, тыныш. Тіпті радионың, телевизордың дауысын өшіріп қойып, өзіңіздің дауысыңызбенен, өзіңіздің табиғи дауысыңызбен сіздің мейіріміңізді сезініп өсу керек. Сіздің өзіңіздің үйреткен нәрселеріңіз маңызды болу керек балаға. Бізде көңіл бөлініп отыру керек деп телевизорға қойып қоямыз, соны көр, ана балапан телеарнасын көрсең, сонда мультфильмдерді көрсең, міне саған керекті нәрсе. Я одан да біраз нәрселер үйренеді, бірақ ол ананың, әженің беретін педагогикасын, ананың, әженің, әкенің, атаның беретін тәрбиесін бере алмайды. Ол табиғи нәрсе деген ол табиғи нәрсе. Ол табиғи жақындық, мейірім, не нәрсенің маңызды екендігін білу керек. Мектеп табалдырығын енді ғана аттағалы тұрған бала өзін қалай сезінеді? Ата-аналарға қойылатын талаптар қандай? Ақпараттың көптігі балалардың ақпаратты саралай алмайтындығына, балалардың ақпаратты қабылдай алмайтындығына келіп жатыр. Сондықтан жас отбасы болып жүрген ата-аналар, жас педагогтар, баланы адам тыңдатуға үйрету үшін кішкентайынан адамды тыңдататындай қылып тәрбиелеу керек. Ертек айту керек, отбасы жағдайында баланы сөйлету керек, тақпақтар жаттату керек, жұрттың алдында айтқыздыру керек деген сияқты осы мәселеге көңіл бөлу керек. Кішкен нәрсені айтып, оның түсінігін сұрау деген мәселені көбірек мән беру керек. Ақпаратты ала берсе, өзінен өзі дамып кетеді деген нәрсе жоқ. Бала ақпараттың барлығын сіңіруі мүмкін, оны шығара алмауы мүмкін. Ақпаратқа толтырып қойып, психикасын құртып алуға тағы болмайды. Түсінісіп кету деген оңай шаруа емес. Бала мынау жазу саған қолыңның жаттығы үшін. Бізге бұдан да көп беретін баяғы мұғалімдеріміз. Қайта сенің мұғалімің аз беріп тұр екен. Қане осыны сенің қолыңнан келеді, сен осыны жазып шықшы. Осыны жаза берсең, сенің қолың жақсы жаттығады. Сенің жазуың әдемі болады деген сияқты балаға бір стимул бере отырып, соны ерінбей, жалықпай баламен отырып үйрету керек қой. Бір баламен бір адам отыру керек үйде. Сонда ғана балада нәтиже шығады. Мен өйтіп-бүйтіп жүре салайын, мен үшін мұғалім үйрету керек менің орныма. Жаман болса балам мұғалім кінәлі, жазуы жаман болса мұғалім кінәлі. Деп кінәні біреуден емес, өзің бірігіп отырып, шешімін тауып, кінәні болдырмаудың, қателікті болдырмаудың жолын әрбір атана іздену керек. Қазір ата-аналардың барлығы білімді, барлығы мұғалімнен де артық білімді болуы мүмкін. Бірақ мұғалімнің беріп тұрған әдістемесін, қазір ата-ана баласымен жұмыс істеуде өзі білу керек, қиыншылықты қайтадан басынан кешу керек, жаңадан мектепке барғандай. Солай жұмыс істемесең, баланың табиғатынан да алыстап кетесің, баланың жанында түсінбейсің, баланың мүмкіндіктерінде түсінбей қалуың мүмкін. Кейбіреулер көбінесе әр нәрсені маман істеу керек деп тәрбиеші, күтуші жалдайды ғой үйіне. Негізі ата-анадан артық
тәрбиеші атанадан артық күтуші жоқ. Атананың көңіліндей болмайды. Атананың табиғи қарым-қатынасындай, атананың жақындағандай, атананың үйреткендей болмайды. Негізі әрбір атана жұмыс дей бермей, баласына уақыт табу керек, балаға жақындау керек, баланың көңілін табу керек, баласына кем дегенде 2 сағат уақыт тауып сөйлесіп тұру керек қой.